Түлге деген қызығушылық артып келеді. Бұл сөзімізге елордада өткен мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы байқауының қатысушылары дәлел. Дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылатын онлайн тіл додасына еліміздің 14 облысы мен Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан 21 мен 35 жас аралығындағы облыстық және қалалық іріктеу кезеңдерінің жеңімпаздары қатысты. Байқау екі кезеңнен тұрды. Алғашқы кезеңде қатысушылар өзі туралы бейнематериалды таныстырса, келесі бөлігінде қазақ елінің тарихы мен ұлы тұлғалары туралы экрандағы ұяшықтарда көрсетілген сұрақтарға тапжылмай жауап берді. Я қатысушылардың қазақ тілін қаншалықты жақсы меңгергенін тіл мамандарынан құралған қазылар алқасы бағалады. Бұл конкурста әрине біздің еліміздегі мемлекеттік тілдің мәртебесін арттырудағы рөлі ерекше, ол түсінікті. Оған қатысып отырған жас мамандар, көбінесе ұстаздар, қазақ тілі әдебиеті ұстаздары, әртүрлі этнос өкілдері, Қазақстанның түкпір-түкпірінен барлық аумақтарынан қатысып отыр. Тіліне қарағанда бағалау қиындау болып отыр. Мысалы үшін қазір қарап отырсам, тілді жағынан бәрін де бес қоярдым шетінен.